Assalamualaikum, ардақта қайын. Біз бүгін жылды қорытындылаймыз. Яғни, бұл эфирге шыққан ең үздік деген бірнеше хабардың үзіндісін қайталап назарларыңызға ұсынамыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Бүгін таңда 10-шы олимпиадалық спорт түрлерінен 242 оқушыны бізде 29 бапкер жаттықтырады. Бұл мектеп жаңа ғимараты бізге 2019 жылдың 18 желтоқсан күні берілген болатын. Бұл ғимарат деген барлық норма талаптарына сай. Біздің мақтаныштарымыз мектеп интернатын үлгеретінде тұр. Мына жерде 7-ші сыныптан бастап қабылдаймыз, 11 бітіріп шығады оқушыларымыз. Көлемі 4-4 гектар. Сыртқы спорт алаңында өзіңіз көріп тұрғандай үлкен футбол алаңы және жүгіру алаңы, және де бізде 2 волейбол ойнайтын алаңымыз бар, және үлкен теннис алаңы. Қазір мында жүгіру алаңында біздің велосипед спортшыларымыз жаттығып жатыр, жаттығу жүргізіліп жатыр қазір. Және де мында дене тәрбиесіне ұзындыққа секіру, биіктікке секіру алаңы, және де 2 баскетболдық алаң, және садақ атуға арналған алаңымыз бар. Екі ағам қатысады осы спортқа. Сагудинов Шамиль, сосын Сатқан бауырым. Сол ағаларын қызықтырып осы спортқа келдің. Иә. Қандай жетістіктерің бар? Мен Қазақстан Республикасының спорт шеберімін. Үш шебер. Осы жерден нысана көздейтін болсам, нешеуін ондыққа тегіземін деп ойлайсың? Үшеуін. Үшеуін? Иә. Ендеше көрейік. Көрейік. Спорт бөлімінің жаттықтырушы Радионов Роман Александрович деген 12 спортшымыз бар, соларды жаттықтырады. Қазір жүгіру алаңы деген біз соларға жаттығуға рұқсат бердік. Мен осы велоспортқа былтырдан бері қатысып жүрмін. Бұған қызығушылығым мен 5-ші класстан бастап басталды. Сенің мақсатың қандай? Менің мақсатым Қазақстан Республикасының чемпионы болғым келеді. Ол үшін көп еңбектеніп, көп жаттығу жасау керек. Тренердің айтқанын тыңдап, жаттығуды ешқашан қалдырмау керек. Бұл өте жеңіл. Мына жерде тоны да басталады, ал мына жерден скоростқа салынады. Барлығы алдында. Басқа велосипедте ерекшелікті жылдам жүреді. Қасымдағы Рахым Айбат 11-ші сынып оқиды осы мектебімізде. Балдар көрсететін қазір качерге әдісі болады. Ол әдіс бізде грек-римде санайды 4 балға. Аяқты қоямыз, қолды сыртынан да алуға болады, қолдықтың астынан да ұстауға болады. Екеуміз күресіп жүргенде мына қолды ұстайым, аяқты қоям. Подворот деп айтылады. Подворот бұрылам, отырып алам былай. Осы сәтте қолды тартып, кеудемді чуть көтеріп жіберем. Тақтырдым. Келесі әрмен қарай ұстап аламын оны. Қазір осы көрсеткен әдісті бәріміз тұрып қайталаймыз. Суретті көріп отырғандай, мына ортада президентіміз соғысына қасына тұрған біздің мектебіміздің оқушылары, спорт кеңесінен, олар бұлды осы 2020 жылы қаңтар айында Қарағанды қаласында өткен Қазақстан біріншілігінде осы қыздарымыз чемпион атанды. Бақтияр Мутянов деген мына жаттықтырушының оқушысы, Арзу деген қызымыз әлемнің бірінші ракеткасы Джокович пен Надаль федерация президентінің шақыруымен келіп шара ұйымдастырылды. Соған қатысып Джокович пен Надальмен кездесіп жатыр. Біз енді үлкен теннис жаңадан дамып келе жатыр ғой,
бесінші жыл бейіл. Оның өзінде де мен Қазақстан біріншіліктерінде біздің оқушыларымыз осындай үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Ата-аналар келеді, сосын басқа да адамдар келгенде бірінші келіп осы кісіге жолыға. Бұл кісілер өте қадағалайды балалардың шығуын, кіруін, бәрін. Сосын балалар отырып қалса жаңа ата-аналарына хабарласып. Барлығы бақылауда екен. Камералар орнатылған. Бәрі камера орнатылған, бәрі камералар. 24 камера бәрі жұмыс істеп тұр. Кіреберісте әр мектептің өзінің төлқұжаты болады. Мынау бірінші тұрған әкімшісі ғимарат осы. Теннис спорт бөлімінің жаттығу залы қазір мына Астана шағын ауданы 17-ші мына құрылыста. Үстел теннисі енді Қараш көшесінде 16. Енді бадминтон спорт залы Дина Нұрпейісов көшесінде орналасқан. Жаттықтырушылардың саны қанша оқушылар қатысады бәрі осында жазулы. Жаттығу өткеннен кейін жалпы дене жаттығуларын жасайды оқушылар, ОХП дейді ғой, сол жөнінде жаңағыдай қолды аяқты қатайту мақсатында сондай жұмыстар атқарылады. Бұл енді брусьеде аталады. Тепе-теңдікті сақтауға жақсы сияқты. Теннисте енді үнемі қозғалыс қой. Сосын жаңағыдай күшті дамыту үшін жасалатын әдістер қолмен аяқпен осылай жүргізіледі. Нагрузканы көтеру және түсіру нормативтері бар. Тура жаңағындай орынға тек алдыға артқа осылай басасыз. Қанша минут беріледі бір балаға шамамен? 2-3 минут жаттығады бұл жерде. Бадминтон бөлімі мында жаттығып жатқан оқушыларымыз иә. Нәтижесі бұларда өте жақсы. Андрей деген баламыз Қазан қаласында өткен Россия Федерациясы сонда өткен әлем чемпионатына қатысып қайтты иә. Бізде жаңадан дамып келатқан спорттың бір түрі ғой. Енді бірақ енді өте жақсы нәтиже жетіп жатыр. Осы спортпен айналысқаныңа қанша жыл болды? 7 жыл болды. Кім алып келді? Ата-анам алып келді. Басында ұнамады. Басында барғым келген жоқ. Қазіргі таңда мен кандидат мастер спортымын. Чемпионкамын Қазақстанда. Жақсы ойнау үшін не керек адамға? Жылдамдық, ептілік. Енді бірінші келгенде бапкер неден бастап үйретеді? Бапкер ең бірінші ракетканы ұстаудан бастап үйретеді. Жақсы, сіз менің бапкерім болыңыз. Жарайды. Мен келдім. Қалай ұстауым керек? Кісімен қалай амандасасыз, бірінші мында қояды қолды. Қалай қоюым керек? Да, төменге түсіріп келеді. И кісімен қалай амандасады, солай ұстайды. Үш партиядан тұрады. 21 очкоға дейін. Алдау керек. Шахмат сияқты ғой. Өзім бадминтон ойнап көрдім. Қалай ұнады ма? Өте жақсы екен. Қарамаға көрікті көрінгенмен бірден меңгеріп кету оңай емес екен. Үстел теннисі бөліміне келдік. Ағайындылар бұлар, кенжеғұлдықтар. Қазақтар тек бокспен күресте ғана жүлде алады деген түсінік қалыптаспау керек. Яғни үстел теннисінде де біздің алатын үлесіміз бар. Оған нақты дәлел осы жігіттер. Иә, нақты дәлел осы жігіттер. Міне көріп отырғанда екеуі де қазір Қазақстан құрама командасының мүшесі. Айдос деген екінші нөмір, Дастан 4-ші болып жақындап өтті. Подача бергенде былай төрт хватка бар. Восточный дейді, западный дейді, полузападный дейді, экстремальный дейді, ну, орысша. Біздер мына подачада именно мына балға сияқты ұстаймыз. Балға сияқты? Иә. Былай? Иә. Алға мына сасақты чуть-чуть алға қарай. Содан балалар дейді, құттегізіне үйленгенсең де сразу айта алмаймын, но мына хабар артынан ұстаған жақсы допты. Сосын жайлап осылай подавать етіп жайлап бастамасы осыдан басталады, содан кейін уже полный подача беру жатыр. Артары. Қаншалықты көтеру керек? Ол да уақыт алады негізінен, просто көрсетемін. Вот осындай биіктікте доп. Иә. Оп. Осылай. Ең бірінші соққым. Ең бірінші соққым. Ондай жаман емес бірінші соққым. Жанымен тұра аласың? Аяғында. Мына бірінші квадрат, мына екінші квадрат, мына бірінші квадрат. Мұнан асуға болмайды? Болмайды, заступады оны. Осылай. Және бір ерекшелігі, мен ұрған кезде қай қапталға түсіруім керек? Диагональ, мына квадрат, ана квадрат. Мынадан ана квадрат. Мына бұрыштан ана квадрат. Иә, мына бұрыштан ана бұрышқа. Сіз счетті білесіңдер, 15:0, 30:0. Оп. О, все. Оп. О. Ең көне мектептердің бірі 1969 жылы құралған. Қазіргі таңда мектебімізде 7 спорт түрінен 36 жаттықтырушы, 630 спортшыны дайындайды.
спорт басқармасының басшысы өзінің ұсынысымен облыс әкімдігінің қолдауымен біздің мектепке жаңа ғимарат салынып жатыр. Ол Зашаған кентінде наурыз-сәуір айларында сонда көшеміз деген біздің үмітіміз бар. Спортшыларымыз қазір шаңғы трассасында, таза ауада коньки тебу, бір мезгілде бір адымдап тебу, ауыстырып тебу қорықтарын үйренеді. Бір сағат, бір сағат жарым жаттығу осы трассада өткіземіз. Қолдау бөлімі мында 4 жаттықтырушы жұмыс жасайды. Облыс құрама командасының аға жаттықтырушысы Шиглов Андрей Викторович, былтырғы Қазақстан Республикасы чемпионатының қола жүлдегерлері. 4 спортшымыз ұлттық құрамаға кіріп жатыр. Олар қақпашымыз, 2 шабуылшымыз, 1 қорғаушымыз. Мына залда баскетбол бөлімі жаттығады, ұлдар мен қыздар. Қыздар волейбол командасы бастапқы дайындық тобы, жаттықтырушысы Губашева Асел Көленкеқызы. Көрерменсіз Қазақстан чемпионаттары бастап жатыр. Бірінші туры өтті. Әзірге командамыз екінші орында келе жатыр. Керемет. Тамашалап отқандарыңыз спорттық жетілдіру бөлімінің спортшылары жаттығып жатыр. Волейболда мен орта блокирующий позицияда ойнаймын. Волейболға мені әкем шақырды. Жаттықтырушы бізде Сергей Евгеньевич, республикалық, облыстық және әртүрлі турнирге бардық. Әлемді жайлаған пандемияға байланысты биылға жоспарланған көптеген жарыстар болмай қалды, немесе кейінге шегерілді. Дегенмен бұл облыс спортында мүлде жұмыс жасалмады дегенді білдірмесе керек. Қолымыздан келгенше жаңа санитарлық нормалардың бәрін сақтап, оқу-жаттығу жиындары өткізіліп отырды. Үлкен додаларға дайындалатын біздің спортшылар өздерінің жаттығуларын тоқтатқан жоқ. Кейбіреулер үйде жаттықты, онлайн жарыстарда өтіп тұрды. Биыл көптеген спорттық нысандар салынды, салынып та жатыр. Мұз айдындар, шаңғы тебетін алаңдар жасала бастады. Оның өзі мынау біздің облыстағы жұмыстың мейлінше жақсы атқарылып жатқандығын көрсетеді. Егер бәрі ойдағыдай болса, 2021 жылы Жапонияда 4 жылдықтың басты бәсекесі олимпиада ойындарының алауы тұтанбақ. Айтулы аламанға Ақжай өлкесінен қанша спортшы қатысады және олардың дайындығын басты назарда ұстап отырсыздар ма? Біздің Батыс Қазақстан облысынан әзірге 2 спортшымыз лицензия алып тұр. Ол Георгий Шейко, Павел Лепилин. Енді олардың дайындығы үнемі қадағалауымызда болады. Қазір олар оқу-жаттығу жиынында жүр. Барлық жағдайларды біз жасап жатырмыз оларға. Жақсы жетістікке жетуде материалдық техникалық база мен сала мамандарының біліктілігіне де біраз нәрсе байланысты. Осы орайда қандай ма бір мәселелер бар ма? Батыс Қазақстан облысында жалпы жаман емес, барлық аудан орталықтарында спорт нысандар бар, ішінде құрал жабдықтармен жабдықталған.
Бірақ дегенмен де әлі жетік кіремейді. Әсіресе сол жаңа мамандар тапшы. Бірақ құрсылар кішкене аздау болып тұр. Бірақ алдағы уақытта оларды жұмысқа тарту туралы жұмыстанып жатырмыз. Жаңа айтып отырмыз ғой, пандемияның кесірінен көптеген жарыстар болмай қалды. Соның бір жағынан енді пайдасы да болған шығар. Одан қалған үнемделген қаражатқа жаңа жабдықтар алып, киім-кешекпен қамтылды барлығы да. Жақында ғана аяқталған Қазақстан біріншілігінде 49 келі салмақ дәрежесінде сынға түскен жерлесіміз Даниал Сәбит былайша айтқанда тосын сый жасап, өте тәжірибелі Теміртас Жүсіпті жеңіп, ел чемпион атанған болатын. Жалпы сіз үшін 2020 жыл қандай жарқын сәттерімен есте қалады? Әйелдер арасында күрес түрінен біздің Екатерина Ларионова, Панасович деген біздің балуандарымыз жақсы өнер көрсетті. Тоғызқұмалақтан біздің құрама команда Қазақстан кубогын ұтып алды. Қазақстан республикасының чемпионатында дзюдо күресін бір балуанымыз күміс жүлде алса, екі балуанымыз қола жүлдегер атанды. Осы мына күні кеше аяқталған Алматыда өткен шахматтан Қазақстан республикасы чемпионатында біздің жерлесіміз Нұртас Қажығалиев чемпион атанды. Тағы бір жарқын сәттердің бірі желаяғымыз Баубек Ілиясов 230 километр тоқтамастан жүгіріп мықты екенін көрсетті. Оның өзі біздің мынау Батыс Қазақстан облысындағы жас буынға үлгі. Тәуелсіздік күніне арнап қыста аязға қарамастан жүгіріп өтіп шығуы ол үлкен ерлік деп санаймыз. Кәсіби спортпен қоса бұқаралық дене шынықтыруды дамытуда күн тәртібінен түспейтін өзекті мәселелердің бірі. Байқап жүрміз, осы бағыт бойынша соңғы кездері облысымызда оңды өзгерістер бар. Жасалып жатырған жұмыстарға тоқталып өтсеңіз. Қазақстан республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың халыққа жолдауында атап көрсеткендей, бұқаралық спортты дамыту, халыққа қолжетімді болатын спорт нысандарын салу, оларды ашу туралы осы жолдауына сәйкес 10 желтоқсанда Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Нәжімеденұлы Есқалиевтің өкімі шыққан болатын. Сол өкімге байланысты жалпы білім беретін барлық мектептердің спорт залдарын халыққа кешкі уақытта тегін беру туралы. Батыс Қазақстан облысының білім басқармасымен бірлесе отырып қазір ауқымды көптеген жұмыстар жүріп жатыр. Қазіргі кезде халық дән риза осы спорт залдарды ашқанымызға. Аға буын мен бүгінгі буын арасындағы байланыс үзілмеуі керек. Яғни мол тәжірибе, жастық жігер. Екеуі қосылса тамаша нәтиже шығады. Осы орайда сырлы аяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді деген бар ғой. Шынын айту керек, мына жаңағы пандемияның кесірінен көптеген осындай жаңағы кездесу іс шараларымыз өтпей қалды. Бірақ соған қарамастан жаңағы карантин уақыты бір босаңсыған ашылған кездерде біз ардагер спортшыларымызды шақырып, спортшылармен кездестіріп, сұхбаттар жүргізіп жатты. Жалпы осы Қазақстанда әлемде деп айтуға болады, осы ардагерлер спорты қазір бір екінші тын салғандай. Аға буын қазір қайтып спорт залдарға оралып, өздерінің денелерін шықтырып, тәжірибелерімен бөлісіп балалармен сондай жұмыстар қазір жүріп жатыр. Басқарма басшысы болғалы 9 ай уақыт өтті. Өзіңіздің ойға алған жұмыстарыңыздың қанша пайызын іске асырдым деп ойлайсыз? Әрбір адам жалпы өмірде алдына мақсат жоспар қояды ғой. Ондай жоспар менде де болды осы жұмысқа келгеннен кейін. Осы Батыс Қазақстан облысының спортына қандай мен септігін тигіземін, қандай көмек бере аламын, қалай дамытамын деген әрине. Пайыздық өлшеммен алатын болсақ, енді 20% орындағандай болдым деп ойлаймын. Алда әлі үлкен жұмыстар, жаңа жоспарлар бар істейтін. Осы сәтті пайдаланып, жайық жұртшылығына айтарыңыз болса, мархабат. Келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтағым келеді спортшылардың атынан. Осы алдағы жылымыз құт береке келсін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Барлық жақсылықты тілеймін халқыма. Барлығыңызды спортпен шұғылдануға шақырамын. Облыс спортында жасалып жатырған жұмыстарды жіпке тізіп, алдағы жоспарларыңызбен бөліскенің үшін көп-көп рахмет айтамын. Құрметті көрермендер, Спорт Тайм бағдарламасының 2020 жылдағы ең соңғы бағдарламасы осындай болды. Жаңа жылдан жақсылық күтетін халықпыз. Жеңісті күндерде жолығуға жазсын.